Сәлем, бро! Сенімен Дайреп. Бүгін мен саған айына қалай 200 мың теңге табуға болатынын көрсетемін. Бүгін біз фитнес марафонмен айналысатын боламыз. Фитнес марафон деген арықтағысы келетін адамдарға арналған нәрсе. Бұл арықтауға арналған меню. Ал бізде меню 3400 теңге тұратын болады. Ең бірінші жасайтын зат бұл, әрине, Инстаграм аккаунт ашу. Инстаграм аккаунт ашамыз, оформление, фото, описание, бәрін әдемі қылып жазып қоямыз. Менде осылай шықты. Интернеттен диетаға арналған меню, Ютубтан арықтауға арналған жаттығулардың видеоларын бәрін скачать етіп, сосын мотивациялық сөздері бар фотоларды Инстаграмға шығарып отырамыз. Осының бәрін дұрыстап жасаңыздар. Mass following, mass looking, mass liking, осының бәрін интернеттен, Ютубтан қараңыздар. Осының бәрін жасаңыздар, бәрін включить етіңіздер. Бәрі сіздерге көмектеседі әрі қарай дамуға. Енді накрутка. Примерно 10-12 мың подписчик накрутка осы адамнан заказ береміз. Өте тез болады. Бағасын өзінен сұраңыздар, маған 1500 теңге деді. Накрутка жасап болғаннан кейін саған реклама істеу керек болады. Ол үшін маған жазсаң болады. Всегда отвечаю. Мен айтқан нәрсенің бәрін дұрыс жасасаң және басыңда чуть-чуть ми болса и қолың дұрыстап өссе, онда айына 200 мың табуыңа болады. Ал саған удачи. Сен кім болсаң да, айналадағы адамдарың саған әсер етеді. Сен жақсы адамдардың арасында жүрсең, онда жақсы адам боласың. Ал жаман адамдардың арасында жүрсең, жаман адам боласың. Сен, мысалы, арақ ішпесең де, арақ ішетін адамдардың арасында жүрсең, сен 1-2 жылдан кейін дәл сондай болып, алқаш болып кетесің. Сондықтан айналаңдағы адамдарды дұрыста. Мысалы, бір жігітті өте жаман адамдар оқитын колледжге или мектепке жіберсеңіз, ол дәл сондай болып шығады, себебі айналадағы адамдары сондай. Мені түсінген шығар деп ойлаймын. Ал осы видео саған ұнаса, онда лайк бас, комментарий жаз, подписаться ет. Сұрақтарың болса, всегда жазсаң болады.